Балалардың ойлау қабілеті кеш дамып жатыр. Психиатр мамандар осылай деп дабыл қағуда. Гаджетке телмірген баланың мінез құлқында ауытқу пайда болатынын айтады. Телефонға тәуелділіктің денсаулыққа зиянын Айнұр Қуатқызы зерттеп көрді. Құлақ түрейік. Техника мен технология қарыштап дамыған заманда өмірімізді ұялы телефонсыз елестету қиын. Сымсыз құрылғы кез келген жерде бізді әлемнің кез келген нүктесімен байланыстыра алады. Алайда оның зияны мен пайдасы қатар жүретіні жасырын емес. Диас қазір 10 жаста. Алғашқы телефонды ата-анасы 8 жасында сыйлаған айтады. Содан бері ол байланыс құралын қасынан бір ел тастамайды. Түрлі мультфильмдер көріп, ойын ойнайды. Сөйте тұра гаджеттің денсаулығына қаншалықты зиян екенін біліп отыр. Телефоны плохо влияет на зрение. Телефон біздің көзімізге өте зиянын тигізеді. Сонымен қатар қажетсіз бірдеңе қарайтын болсақ, ол біздің ойымызға кері әсер етеді. Сондықтан қазір телефонды белгілі бір уақытта ғана қарайтын болдым. Диястың үлкен әпкесі оның 5 жасқа дейін смартфонға қызықпағанын айтып отыр. Соңғы кезде телефонға телміруі жиілеген. Оқу үлгеріміне де кері әсерін тигізуі мүмкін еді. Сондықтан гаджетке қарайтын уақытты өзіміз белгілейміз дейді. Диас сабақтан келгенде сабағын істеп, сосын барып телефонда отырады. Расында айтсақ, айтылмай 1-2 сағат отырады деп. Болады осындай 3-4 сағат отыратын. Балалардың ерте жастан бері гаджеттерді қолдануы расында айтса мені өте алаңдатады. Бүгінгінің жасында, жасамысында ұялы байланыссыз елестету қиындап барады. Көз дәрігерлерінің айтуынша, қазір балалардың 60%-ның көру қабілеті нашарлаған. Ал психиатрлар гаджеттің баланың санасына кері әсер ететінін айтып, дабыл қағып отыр. Гаджеты вызывают определенного рода расстройства. Гаджеттер кішкентай балалардың ойлау қабілетін тежейді. Бұл ресми дәлелденген факт. Қазір көп ата-ана баласы жыламас үшін телефон беріп қояды. Ол жарты күн бойы смартфонға телміріп отырады. Салдарынан баланың интеллектуалдық ойлау, есте сақтау қабілеті бұзылады. Яғни психикалық дамуы кешеуілдейді. Әр ата-ана баласына көп көңіл бөліп, әңгімелесіп, қызықты ойындар ойнап тұру керек. Гаджеттерді бүлдіршіндердің өмірінен азайтуымыз қажет. Көздің нашарлауы, ашушаңдық, семіздік, психикалық ауытқу, гаджеттердің зиянын ары қарай тізбектей беруге болады. Алысты жақындатып, жанымыздағы жақынымызды алшақтатып, виртуалды әлемге тартып барады. Әлемдік ғалымдардың зерттеуі көңіл көншітпейді. Телефонды тәулігіне 4 сағаттан артық қолданатын балалардың бойында аутизмге ұқсас белгілер пайда болады екен. Айнұр Қуатқызы, Руслан Әлиев, Мирам Жүнісов, Хабар 24.